Күн райына байланысты өңірдегі көктемгі егіс науқаны мамыр айында басталады. Ақтөбелік шаруалар 800 мың гектар алқапқа ауыл шаруашылығы дақылын егуді жоспарлап отыр. 435 гектар жерге дәнді дақылдар себілсе, егіс алқабының 40%-на мал азығы, 7,5%-на майлы дақылдар, 0,7%-ға көкөніс бақша өнімі отырғызылмақ. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы берген мәліметке сүйенсе, көктемгі егіс науқанын жүргізуге 7000 тоннадан астам арзандатылған дизель отыны бөлінген. Бұл облыстың қажеттілігін толық қамтамасыз етеді. Дақылдардың тұқымы жеткілікті. Қазір өңір диқандары соқа сайманын сайлап, техникасын майлап, науқанға әзірлеп жатыр. Енді ауа райына келетін болсақ, біз жаңа сараптамасы көрген болатымыз. Былтырғымыз Алтаймен осы күнге салыстырғанда биылдың жаңа ылғал түсу жаңа былтырмен салыстырғанда 10,5%-ға жоғары болып тұр. Енді біз енді үміттеніп отырмыз, егер де бұндай жақсы жағдай болып жатқан жағдайда шаруашылықтар егер де өздері жаңа егіс жұмыстарын оңтайлы мерзімде агротехникалық талаптарын сақтаған жағдайда жақсы егінді мол жылы болады деп соған үміттеніп отырмыз.